Облыс орталығындағы Типовская көшесінің бойындағы және Семей көшесі мен Чкалов көшесінің қиылысындағы бірнеше қоқыс салғыш контейнері үстісіз жоғалып кеткен. Бүгінде тұрғындар тұрмыстан шыққан күл қоқысты далаға тастауға мәжбүр болып отыр. Негізінде бізде үш контейнер болды да, бірақ біреуін ұрлап кеткен, екеуі қалды. Бірақ екеуі де онша емес болды, бірақ средний болды да, бірақ білмеймін. Жерде бірден шашлатта жүреді, сосын кез келген жерге осы ноябрь басталды ғой уже, ноябрьдің ортасы уже. Ноябрьдің алдында қайда вообще мусор вообще алынбайды вообще. Сосын контейнер жоқ боласың, бәрі осы лақтырады да жүре береді. Уақыт өткен сайын шаһар көлемі кеңейіп, жаңа аудандар бой көтеруде. Сәйкесінше тұрғындар саны да артып, шығатын тұрмыстық қалдықтар қатары көбеюде. Жалпы Орал қаласы бойынша тұрмыстық қалдықтардың көлемі жылына 750 мың текше метрге дейін артып отыр. Ал қолды болған қоқыс контейнерлері туралы құзырлы мекеме қызметкерлері былай дейді. Шкалов көшесі мен Семей көшесінің қиылысында жақын арада тұрмыстық қалдықтарға арналған контейнер ұрланып кеткен, және депо көшесінің бойында ұрланып кеткен болатын. Бұндай фактілер бірінші рет емес, бірнеше рет болып жатыр. Біз тұрғын үй коммуналды шаруашылығына хат жолдадық, өйткені баланс содержатель жаңағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы болғандықтан. Сала мамандарының айтуы бойынша, көп жағдайда контейнерлер видео қондырғылар орнатылмаған аумақтарда ұрланатын көрінеді, себебі де түсінікті. Орал таза сервисте тұрмыстық қалдықтардың шығарумен шұғылданатын 40 техника болса, оның 50%-ды жаңартуды талап етеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпбар, Александр Грабарев, ТДК, Қыркүйек телеарнасы.